жыл басынан бері облыстың тоғыз мемлекеттігі ұйымында тексеріс жүргізілген қазынадан қаржым жымқырғысы келгендер уақытында анықталып есеп қисаптар тексерілді бұланды ауданында жалпы сомасы 14 төрт миллион екі дәптер сатып алынбақ болған осыған ұқсас заңсыздықтарды анықтау арқылы бюджеттің 1 миллиардтан астам теңгесі өнемделді. на сегодняшний день дисциплинарную ответственность понесли бүгінгі күнге дейін 36 алты шенеунік оның ішінде 18 жетекші тәртіптік жауапкершілікке тартылды жеті лауазымды тұлға қызметінен босатылды 11 бір адамға ресми талаптарды толық орындамағаны туралы ескерту берілді сыбайлас жемқорлыққа қарсы маңызды және тиімді шаралардың бірі құқық бұзушылықтар туралы хабарлау биылдың өзіне сыбайлас жемқорлық фактілері туралы хабарлаған алты адамның әрқайсысына 800 жүз теңгеден берілді руководитель государственного органа егер қызметкер сыбайлас жемқорлыққа қатысты айыпталса мемлекеттік органның жетекшісі де жауапкершілікке тартылады сонымен қатар саяси мемлекеттік қызметші болып есептелетін жетекшілер бағыныштыларын сыбайлас жемқорлық құқық бұзушылық жасаған үшін отставкаға кетуге міндетті бүгінде заңды өрескел бұзған алты мемлекетті қызметкер тәртіптік жауапкершілікке тартылды оның шеуі өз жұмыстан босатылса біреуі басшылық отставкаға кетуді талап еткен соң қызметтен кеткен жансұлу шенқұл назира балташева бауыржан смағұлов жамбыл балтаев көкше ақпарат